Біз ауылдағы өмір түсіреміз. Енді бүгін мен сіздерге ауылдағы өмір, өзімнің өмірім туралы айтамын. Енді бүгін біз тамақ жейміз. Қарным ашып кетті әйтпесе. Так, кеттік достар, бүгін далада қар жауып тұр. Сол үшін де біз кішкене жылынып отырайық. Так, достар, біз бүгін ауылдағы өмірді түсіріп жатырмыз. Дала деген суық, сондықтан мен кішкене қорқып жатырмын. Қараңыздар, біреу кетті да жарып. Осы кешке қарай, түнге қарай болатын нәрсе, оның аты крипер. Что? О, шошқа, шошқа. Кеттік, кеттік. Ана шетте менің үйім бар, достар. Төбесінде шығып қарасаң, нелер не істеп қалған, тұрып қалған қарлар. Мына көпшігін ұрлап кеткен соң, мына үй. Ты моя королева. Көк көпшік қой, достар. Көрдіңіздер ме, әп-әдемі көк көпшік. Оның көттерін ағып барасың, жаман ауыр ғой, достар. Көрпе деген ол көпшік деп болма, достар. Достар, мына қараңыздар, мынаны жөндетіп алған соң мына апайға рахмет, апай, апайым кетті мен. Ей, балам, ана зомбиден құтқар, құтқар, ана зомби бізде шабуыл жасайды. О, хорошо. Сіз маған көмектестіңіз, достар. Бұл ақшаға деп ойламаңыздар, тегін көмектесті ғой маған. Сол үшін де мен бұларды құтқарым. Ана жерге бәрі жау ше. Бірақ достасқысы келеді, достаспайды ешкім. Неге десеңіздер, достар, ол әже бұрын да жамандық жасаған ғой бәріне. О, екінші көпшік, достар. Ұрлап алып кетеміз ғой. Бәрін, достар. Қашсын. Так, көпшік қайда? Қолыма алып алайын. Әйтпесе беліме алған қиын екен. Кішкене қоятын қатты екен. Жүгіреміз, достар. Ай, қолым түсіп бара жатыр. Ой, түсіп бара жатыр, түсіп бара жатыр. Ой, ой, түсіп кетті, айттым ғой, достар, түсіп бара жатыр деп. Тақ еткізді ғой, достар, жаман. Кішкене ана үй андай екен. Кішкене кіріп кетесің ғой, ана көпшікті лақтырып жіберіп. Ай, қолым. Достар, кім көріп тұр? Жаман ауырып жатыр, көрдіңіздер ме? Қолым кішкене қанып жатыр. Айбай. Ана жерде менің үйім тұр, тез үлгереміз. Достар, бұл әрине ол шын емес, бірақ бұл өтірік. Бірақ бұл ауылдағы өмір болған соң мен шын өмірдегідей істеп тұрмын. Достар, мына қараңыздар, мен бағана мындайды істеп шығардым ғой. Төсек қайда? Ой, төсек қайда деп, мұны төсекті қайда қойсам болады? Не қылып қояйын? Бас жағымда мындай тұрады, төсекте аттайтын. Біз бүгін, достар, ауылға қаржылай көмек береміз, достар. Қаржылай дегенде, тегін көмек берейік. Ла, ағашты ағашы. Еба. Ағашын бермеймін. Достар, пожалуйста, мені отписка етпеңдерші. Мен жаңа ғана бір үйден мен компьютерімнен жаңа қараған болатынмын, бәрі отписка етіп тастапты. Не үшін ұнамады ма видеом, отписка етпей ақ қойыңыздар. Егер де, сіздерден бір екі адам, 10 адам отписка етсе, сіздер қандай күйде боласыздар? Қандай реакцияда боласыңдар? Мен алдағы уақытта өз түрімді көрсетіп, сіздерге Мен өмірлік нем туралы көрсететін боламын. Бірақ менің көп қолданатын және де ойнайтын нелерім ол телефон. Мен көп қолданамын телефонды, бірақ мен түнде де қолданамын. Сағат 3-терде, 5-терде, 6-ларда ұйықтаймын. Немесе азанға дейін ұйықтамаймын, достар. Оған сенбей тұрған адамдар бар шығар, жарайды, сенбей қойыңыздар. Бірақ ол шынымен. Ту апаға тағы жөнелтпеймін. 6 сағат жүрді ау. Шыны керек. Ой, жарайды, апа жөнелте салайын. 6 сағат. Бір деп көп. Менде 5 сағат бар ғой, оны істеу үшін 6 сағат керек. Бірақ 6 сағат істетті, просто бірақ оған 5 деп он 7 сағаттай керек еді ғой. 7 сағаттай. Бірақ ол енді тез істеді, ол әженің қасында бір еркек бар. Көрсетейін ба? Таппайын ба? Сонымен кездесіп. Ё-ма, деймін. Мынаға ғой, мынаға тез жөнде тез. Бәрін қарасаңыздар, жүгіргеніне қарап біліп аласың. Мал ғой таза. Мынаға. Қарамайсың ба? Деймін. Достар, шынымен де мынаға маған қатты ұнамайды ше. Вообще-то, бұл аға, яғни бұл аға менің затымды ұрлап кетті кеше. Просто жаңа мен не істедім ғой, андай зачарование дедім, менде әлі зат жоқ. Просто ол тағы да менде 6 алмаз бар еді, соны ұрлап кетті ғой осы аға. Бірақ камера бар еді, камераны сындырып кетті. Бірақ көрдім, достар, камераның қаттысын алғанмын, достар. Кім біледі, ол камераның Майнкрафтта бар. Бірақ ол, достар, ё-моё, аяғым, железо. Ну, конечно, я пью. Ай, я барам, мен барам. Өлсем де барам. Қазір блокпен ана шетке жаңағы жерге барам ғой. Ё-моё, мынаны дәу. Маған ұнап қалды что-то. Ты моя королева. Ей, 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 құтырма, құтырма, құтырмаңдар, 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 құтырмаңдар. Мен мені байқап тұрған жоқ, достар. Айбей. Ты моя королева. Не, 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 ә десем, мә деймін ма? Қайда? Достар, анаған ә деген ғой, мә деп тастағансың ғой. Өліп қалды ғой анау тауық. Не тауық қалды тағы. Достар, бұл скелеттердің бәрі қайдан шыға алады? Мына жерден шығып жатыр ма? Әйтеуір скелет дегендерің көп қой мына жерде. Мал. Ту, малсың ғой таза. Айбей, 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 ата бермеші. Қазір өліп қаласың, таяқ жейсің менен. Ну, конечно, таяқ жеймін деймін. Сөйтіп айтсаңыз. О, ойбай, бітетінді шығарды ғой анау. Ойбай, қайдасың, ойбай. Ойбай, ата бермесейші, таяқ жеп қаласың өзің. Достар, шыны керек, шынымен де таяқ жеп қалады, иә. Ана скелет. О, күшті алтындар таптық. Жақсы болды. Скелет, скелеттің нелері. Так, кетейік осы жерден енді. О. Ана жерде тура бір нәрсе бар сияқты. Алмаз ба, бір нәрсе бар сияқты. Достар, мындай бар екен. Мындай тесік, достар. Так, менде не бар? Так, мынаны аламыз. Мынаны алайық. Ай, кетші бар, ата бермей. Так, достар, мен просто өлтіруді білемін, просто мен тез шығып кеткім келіп тұр да. Так, қаштым, ойбай, бұл шақтаға енді келмеспін ше. Қаштым мен. Ойбай, мына жақта да шахта бар екен ғой. Әби. Мына шахта үлкен сияқты. Сол үшін де тағы андай скелеттер шығады. О, железо, достар. Біз қазір железоны аламыз. Және де біз лазурит іздейміз. Бірақ шахтаға бару керек маған. Бір адамдардан сұрай саларым. Жаңағы бір кісі де бар еді, соны қазір сұрап келерміз, иә ма? Ертең ба, достар, себебі қазір ол шахтада ау деймін. Ол шахтада жүреді, үнемі бір үлкен шахтасы бар, ода изумруд бәрі бар дейді. Бірақ оны бір адам ғана тауыпты, оның шахтасын. Ешкімге айтпаған. Келіп қалған ғой ана кісі. Бірақ ол шындық, достар. Шындық, шындық. Достар, бұл өтірік, сондықтан да алдағы өмір өтірік. Бұл шын өмірдегідей түсіріп жатырмыз, бірақ сіздер оны шын деп ойлап қалмаңыздар, бәрін шын деп ойлап қалмаңыздар. Себебі бұл өтірік дейміз, бірақ біз ой, шын дейміз, бірақ бұл өтірік болады, сондықтан да сеніп қалмаңыздар. О, достар, енді жаңа бір адам реклама шығып кетті, реклама. Мен реклама айтты, жаңа сіздер тыңдаған шығарсыздар. Сол рекламаларды естеріңізге сақтап, енді сол нені естеріңізге сақтап алыңыздар. Біз бүгін шахтада болдық, көрдіңіздер ме, күшті, иә, достар? Железо көп таптық ау. Мә, железо қанша болды, достар? 46 жиналыпты. Ой, мә, артымнан жүр ау деймін. Достар, шынымен де мен бұған сенбей тұрмын. 46, достар. Мен бұндай нені жинай алмайтын едім, мен 60-тан асып кетедім. Так, кеттік енді, қашайықшы мына шеттен. Маған ұнамайды ше мына шахта. Ұнамай қалды. Қайда жаңағы шыққан жеріміз? Енді қаша алмаймыз ба? Енді қаша алмаймыз ба? Ай, қаштым, ойбай. Ойбай. Мына жаққа қарай бұрылайық. Ойбай. Бітіп қалды ма не? Былай істеп алайықшы. Соның төбесін қазып кете берейік. О. Мына жерде бір нәрсе. Ойбай, қаттық, ойбай. Өлетін болдық. Достар, мен жақында сіздерге түрімді көрсетемін. Ол керек емес, иә, достар. Жақтан шығып кете берейікші, жаман болып отыр. Қашты, ойбай, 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 тез бол, тез бол. О. Осылай жауып кетейікші. Фу, қайда біздің неміз? Ойбай, қайда кеттік? Достар, кешіріңіздер, мынау кішкене қатып жатыр. Қайдамын мен? Өзі. Ай. Қарным ашып кетті. Кішкене күтіңіздер, үйді тауып алайын. На-на-на-на. Уф. Ана шеттен скелеттен қашып келгенмін ғой, достар. О, достар, осымен видео аяқталады. Сіздермен болған Казак Бро. Және де ауылдағы өмірді түсірдім. Сіздерге ұнаса лайк және де менің каналыма подписаться етеміз. Кім қазір подписаться етпейді, соң қазір каналымда 2 подписчигі отписка етсін. Достар, мен бұлай сіздерге қарғыс тілеп жатқан жоқпын, бірақ өздеріңіз сіздер менің отписка етіп жатсаңыздар, енді Өйтіп ашуланудың керегі жоқ еді ғой десеңдер, мен ашуланып тұрмын бәрібір. Себебі маған 100 подписчикке жету, 1000 подписчикке жету арман еді. Сондықтан да тезірек жеткізіп тастайықшы. Ал ендеше, пока.